Армысыздар, басқа ақпараттық арналы жұмысын жалғастырады. Тікелей эфирде жаңалықтар студияда Ғазиза Мұхамеджанова. Әлеумет тұтынатын негізгі азық түлік биылдыққа 22,3% қымбаттады. Осы аптаның өзінде 0,2% өскен. Пияз 1,7, қырыққабат 0,9, күріш 0,8, сүзбе 0,7, жұмыртқа мен сүт 0,5% көтерілген. Қымбатшылық әсіресе Ұлытау облысында, мұнда 31,4%, одан кейін 25% бен Астана тұр. Бұл жөнде инфляцияны төмендету және азаматтарды қолжетімді баға да азық-түлікпен қамтуға арналған үкімет жиынында айтылды. Осы орайда сауда және интеграция ауыл шаруашылығы министрліктері мен бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі өз тараптарынан жасалып жатқан амалдар мен атқарылып жатқан істерді баяндады. Осы бағаның қымбаттауы себепті құс фабрикаларына қатысты 5 бірдей тергеу ісі ашылған. Қант, тауық еті мен сүт өнімдерін көптеп таратушыларға бірқатар ескерту жасап, жұмыртқа, қант, сүт өнімдерін өндірушілерге және сауда орындарына қатысты 19 тергеу жүргізілген. Жиында премьер-министр бағаны ұстап тұру үшін жаңаша әрекет басталғанын айтты. Енді қаржы сауда желілеріне емес, өндірушілерге беріледі. Делдалдарды тергеу жөніндегі өңірлік комиссиялардың жұмысы қайта құрылып күшейтілген. Әлихан Смайлов көкөніс бойынша жедел түрде келісім шарттар, сонда қалған өңірлерге қант зауыттар мен шарттар жасасуды тапсырды. Келер жылы инфляцияны екесе төмендету керек. Ол 9,5%-тен аспауға тиіс. Бұл ұлттық қауіпсіздік мәселесі. Сондықтан бұл жұмысты жайғана есеп үшін жүргізуге болмайды. Дегенмен, кей өңірлерде инфляцияны төмендетуге арналған жоспарлы шаралардың орындалмағанын көріп отырмыз. Сәйкесінше баға шарықтап барады. Осы орайда ішкі нарықты отандық азық-түлік өнімдерімен қамтуды жүйелі жүргізу керек. Ал маусым аралық кезеңде өз өнімдерімізді сақтауға жағдай жасалуға тиіс. Сонымен қатар өңірлік комиссиялар делдалдарды анықтауда уақытылы шара қабылдау керек. Әзірге тек Астана, Шымкент қалалары мен Ақтөбе облысында ғана осындай жұмыс жүргізілгені байқалады. Қалған өңірдің комиссиялары тек бос есеп-қисап жасап жүр. Шымкентте жол құрылысын жүргізген мердігер компанияларға 48 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Бұл туралы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының өкілдері мәлімдеді. Ұлттық сапа орталығы мамандармен бірге жүргізілген тексеріс кезінде біраз талаптың орындалмағаны белгілі болды. 54 мың шаршы метр асфальттың тығыздығы тиісті нормаға сай болмай шықты. 8 мердігер жол жабындыларын қайта төсеген. Жұмысына немқұрайлы атқарған 6 техникалық қадағалаушының аттестаты 6 айға, 1 техникалық қадағалаушының лицензиясы 3 жылға тоқтатылған. Енді олар осы мерзім ішінде жол құрылысы жұмыстарына араласа алмайды. Мамандар құрылыс барысындағы кемшіліктерді дер кезінде анықтау сапалы жұмыстың кепілі болып отырғанын айтады. Құрылыс барысында жаңағы асфальттың нығыздығы сәйкес келмегендіктен мына біз кеңес өткізген болатынбыз. Сол кеңесте сол 8 телімді сол қайтадан объектіні сонда шешім қабылданған ол құрылыс барысында и сол бойынша ол қайтадан салынды. Ұлттық сапа орталығының анықтаған кемшіліктерінен бөлек өзге де көп кемшіліктер анықталып отыр. Сол кемшіліктерге сәйкес біздің салған айыппұлымыз 48 миллионнан асып отыр. Жұмыс барысындағы мерзімнен кешігу дегенді бар, тағы да сол сияқты барлық осындай келісімшартта көрсетілген міндеттемелерді орындауына байланысты бәрі бойынша тиісті шаралар көрілген. Аманат партиясының бірқатар филиалына жаңа төраға сайланды. Кезектен тыс өтіп жатқан конференция кезінде ашық дауыс беру арқылы партияның өңірдегі басшылары айқындалып жатыр. Мәселен, Жетісу облысында бұл қызметке филиалдың бұрынғы атқарушы хатшысы Арын Арыстанғали тағайындалды. Ал Алматы облысындағы Аманат мүшелері Қуат Байғожаевты сайлады. Осыған дейін Батыс Қазақстан облысында да жиын өтіп, жергілікті филиалдың төрағасы болып Мұрат Мұқаев лайық деп танылған. Саяси партиялардың құрылысын жаңа дәуір басталып кетті. Президент айтты ғой, мен ешбір партия мүшесі болмаймын. Енді барлық партия бәсекеге тең болсын деген сөз. Оны шын айтқанда бір жақсы мүмкіндік деп түсіну керек деп есептеймін. Аманат деген ол жеке адамның мүддесі емес, ол халықтың, мемлекеттің, мемлекетшіл азаматтардың мүддесі деп түсіну керек.
Бүгін 26 жас сарбаз ант берді. Әскери рәсім Бауыржан Момышұлы ескерткіші алдында салтанатты түрде өтті. Бұл сарбаздар еліміздің әр аумағынан жиналған десанттық шабуылдау бригадасының жауынгерлері. Жиынға қарулы күштердің қызметкерлері мен ардагерлері, жас сарбаз патриоттық клубының оқушылары және әскерге аттанғандардың ата-аналары қатысты. Салтанатты Кеңес одағының батыры Бауыржан Момышұлының туған күніне орайластырылған. Соңында жиылғандар баба рухына тағзым етіп, ескерткішке гүл қойды. Отанды шешіңдей, әкеңдей, туысқандай сүйің керек. Ал егерде отан опасы болсаң, отанды сүймесең, сен сатқынсың деген сөз бар. Сол себептен сатқын болмау үшін адам бала ер болып туды ма дүниеге? Отан тобыны қылып, ант алып, отан үшін әр уақыт қызметке дайын болу керек. Біздің ата-бабаларымыз ғасырдан ғасырға туған жерімізді ақ найзаның күшімен, ақ білектің күшімен қорғап келеді. Дана халқымызда отанды қорғау әр азаматтың парызы деген. Сол себепті де біз отанымыздың тыныштығын күзетуге өз үлесімізді қосатынымызға мақтан тұтамыз. Және мен елімді, жерімді қорғауға ант етемін. Шетел жаңалықтары. Румыния астанасы Бухаресте ірі жол опаты болды. Жолаушылар автобусы қала ішінде жолдың жанына салынған бағанаға соғылып, 22 адам жарақат алды. Тағы бір кісі көз жұмған. Жапа шеккендердің бәрі Грекия азаматтары. Жарақат алғандарға бірден дәрігерлік көмек көрсетіліп, ауруханаға жеткізілген. Апаттың себептері белгісіз. Өзбекстанда 15 бала дәрі ішіп мерт болды. Олар жедел респираторлы вирустық инфекцияға қарсы үнді препаратын қабылдаған. Жергілікті бақ өкілдерінің хабарлауынша дәрі Док-1 Макс деп аталады. Самарқанд облыстық балалар медициналық орталығы директорының айтуынша, көз жұмған балалар препаратты тұтыну салдарынан бірнеше гемодиализ сеанстарынан өтуге мәжбүр болыпты. Қазір аталған дәрінің сатылуы тоқтатылды. Арнаулы комиссия мәселенің мән-жайын анықтауда. Еуропада осы аптада газ құны 20%-ке арзандады. Ауа райының жылы болуынан көгілдір отын бағасы 42 айынан алғаш рет төмендеп отыр. Еуропаға Норвегиядан сұйытылған табиғи газ тасымалы артты. Сарапшылар бұл қысты еңсеруге жеткілікті дейді. Естеріңізде болса, Еуропалық одақ келесі жылдың ақпан айынан газды арзандату үшін көгілдір отының шекті бағасын белгілеуге келісті. Незначительность эффектов, она связана с тем, что текущий... Ресей қазір Европаға газды аз мөлшерде тасымалдайды. Оның көлемі Еурода газ импортының 5-7% ғана құрайды. Сондықтан Еуропа нарығындағы кез келген өзгеріс Ресейге аса көп әсер ете қоймас. Францияда жаңа жылда жарық өшпеуі мүмкін. Себебі соңғы бір айда жөндеуге тұрған 6 атом реакторы іске қосылды. Оның үстіне кейінгі аптада ауа райы да едәуір жылынып, энергияны үнемдеуге септігін тигізген. Синоптиктер жылы ауа райы жыл соңына дейін жалғасады деп болжайды. Айдың басында күн суытып, ел бойынша қоймалардағы газды пайдалануға көшкен еді. Қалыптасқан жағдай билікті алаңдатқан болатын. Соңғы бірнеше аптада мемлекеттік мекемелер мен өндіріс орындарының энергияны үнемдеуінің арқасында оны пайдалану едәуір азайды. Бұл энергетикалық тапшылық қаупін төмендетуге септігін тигізді. Келесі айда да күн жылы болып, елдегі энергетикалық ахуалға оң әсер етер деген үміттеміз. Биыл ақш халқы 1,2 миллион адамға көбейді. Ел тұрғындары санының өсуіне иммигранттардың көптеп келуі сеп болған. Сонымен қатар 2007 жылдан бері алғаш рет туу көрсеткіші артты. Қазір Америка құрама штаттарында ресми дерек бойынша 333,2 миллион адам тұрады. Өткен жылға қарағанда шеттен келген адамдар саны 3 есе өскен. Мәселен, Алматыдағы ақштың бас консулы Кэролайн Сэвичтің мәліметі бойынша 2021 жылы грин карт ұтып алуға 155 мың қазақстандық үміттенген екен. Жалпы әлем бойынша 12 миллион адам заңды түрде ақшқа қоныс аударуға өтініш берген. Қытайда осы аптаның бас кезінде вирусты бір күнде 37 миллион адам жұқтырды. Бұл туралы жергілікті денсаулық сақтау министрлігінің жабық отырысына сілтеме жасап, Bloomberg агенттігі хабарлады. Мәліметке қарағанда, желтоқсан айында вирус 250 миллион тұрғыннан анықталған. Бұл Қытай халқының 20%-не жуықтайды. Дерттен қаза тапқандар туралы ақпар жоқ. Дегенмен сарапшылар күн сайын ковидті 6 миллионнан аса адам жұқтырып, олардың 5 мыңдайы қайтыс болып жатыр деп пайымдап отыр. Ал індеттің өршуін оған қарсы шектеу шараларын алып тастаумен байланыстырады.
Елдегі эпидахуалға тоқталсақ, бір тәулікте 257 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Дәл қазір елімізде бұл індеттен 2000-нан астам науқас емделіп жатыр. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, коронавирусқа шалдыққан 21 азаматтың жағдайы ауыр. Сондай-ақ тағы 5 адамның халі мүшкіл, ал 2 адам өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Қарағанды облысында осымен екінші жыл қатарынан оқырман отбасы байқауы өткізілді. Бұл жанұяның оқуға деген құштарлығын оятып қана қоймай, мектеп бағдарламасын меңгеруге септігін тегізеді. Тек биылдың өзінде жобаға 12 мың отбасы қатысып, ақтық сынға 15 жанұя жолдама алып отыр. Атап өткен жөн, аталған жарыс кенді өлкенің төл жобасы. Оның өзге де артықшылықтары туралы осы өңірдегі әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы айтып берсін. Алпысовтар әулеті үшін байқаудың алғашқы кезеңдері артта қалған. 12 мыңға жуық жанұяшынан іріктеліп шыққан үздік 15-тің қатарында. Ендігі мақсат жүлделі орынға таласу. Сахналық қойылымда Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына орай мысалдарын сахналау міндеті қойылған. Емен мен қамыс мысалын сомдап шықтық. Бұнда еменнің тәкапарлығы, қамысты менсінбеушілігімен солай сипатталады, суреттеледі. Дегенмен қанша мықты болса да, мақтаншақтығынан қатты желге берік тұрамай, емен ағашы мықтылығымен құлап қалады. Әнежде қамыс қанша нәзік болса да, өзінің сабырлығымен аман қалып желден солай сомдап шықты. Енді жақсы қойып шықты деп ойлайым. Жарас Алпысов байқауға тыңғылықты дайындалды. Әкесі жанұяның фотогалереясын өзі жасаған. Ал анасы екеуі қойылым сахналады. Байқаудан кейін кітапқа деген құштарлық арта түсіпті. Мен бірінші сыныптан бастап кітап оқуды жақсы көрем. Менің негізгі сүйікті ісім кітап оқу ұлы зиялыларды зеттеу. Мен 5 жасымнан бастап алғашқы кітаптарды оқи бастадым. Ыбырай Алтынсариннің Кел балалар оқыла кітабы өлеңі менің ең бірінші өлең болды. 2020 жылда Қарағанды облысында мемлекет басшысының тапсырмасымен оқуға құштар мектеп жобасы жүзеге асырылуда. Осы жобаның аясында облысымызда бір отбасы бір кітап акциясы жүргізіліп жатыр. Осы акцияның негізінде оқырман отбасы байқауы өткізілді. Өткен оқу жылында оқырман отбасы байқауына акцияның негізінде 5000 отбасы қатысқан болса мектептен облыстық деңгейге дейін, биылғы жылы оның саны 12 мыңға дейін өсті. Байқау қорытындысы бойынша Қарқаралы ауданынан келген шәріптер жанұясы үздік деп танылды. Қалғандары да түрлі сыйлықтармен әр номинация бойынша марапатталып отыр. Қысқасы жеңілгендер жоқ. Ұйымдастырушылар келер жылы аталған байқау тіпті көп оқырманды қамтитынына сенімен қарайды. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпыхар. Қарағанды, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Амандықта жүздескенше сау болыңыздар.